Apple өнімдерін қолданушылар интернетті шарлау бойынша көш бастап тұр. Өмірді сақтап қалатын құлып, велосипедпен қатар есінің өміріне араша болады. Марио мен Контра жайына қалды, солтүстік Корея көшбасшысы жауға қарсы атпен шабатын ойын шықты. Бәріңе сәлем! Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Хабарды интернеттегі үлесі көп құрылғылар туралы ақпардан бастаймыз. Жер бетіндегі адамзаттың 10% байлықтың 90%-на иелік етіп отыр деген ақпарды талай рет естіген боларсыз. Смартфон әлемінде де осындай жағдай қалыптасқан екен. Яғни, зерттеушілер қай фирманың смартфоны арқылы қолданушылар интернетті шарлайды деген сауалға жауап іздеп көрді. Бұдан не шыққанын келесі материалда айтып береміз. Сарапшылар анықтағандай, солтүстік Америкадағы веб-трафиктің басым бөлігі, яғни 53.1% iPhone құрылғыларының үлесіне келеді екен. Сондай-ақ Android өнімдерін қолданушылар интернетке жиі шығады, бірақ олардың үлес саны 44% болды. Ал Windows Phone мен BlackBerry ұсынған операциялық жүйе көрсеткіштері тіпті мардымсыз. Аталған құрылғылар арқылы интернетке сапар шегетіндердің үлесі 2%-ға жетер-жетпес. Және келесі мәселеге назар аударған жөн. Белгілі болғаны, аталған елде 44% Apple, 53% Android құрылғылары сатылған екен. Және тағы бір жағдайды ескерусіз қалдыруға болмайды. Зерттеу барысында алма планшеттерінің қолданушылары да санақ қалынған. Өйткені телефоннан қарағанда оның экраны үлкен, ал кейбір сарапшылар керісінше, адамдар арзан Android телефондарды алып, веб-трафикке үнеммен қарайтынын айтады. Көбіне олар Wi-Fi-ды қолданатына белгілі болды. Посткеңестік елдердің тұрғындары велосипедті ұры қарадан сақтап қалу үшін түрлі айла тәсілге барады. Олар көлік түрін қора қопсыға тығып, көзге көрсетпеуге тырысады. Ал мұхиттың ар жағындағы өнертапқыштар екі аяқты көлік құралын сақтайтын қызықты әрі әмбебап гаджеттер ойлап шығарған. Нарықта вело клубтар бар екенін білеміз. Олар велосипед ұрлаушылар туралы есін ескертіп, керісінше сенімді адамдарды танитын болған. Ал Калифорнияның VeloLabs компаниясы шығарған ақылды құлыптың бойында жоғарыда аталған екі функцияда қарастырылған. Және мұнымен шектелмей құрастырушылар оны смартфон арқылы басқаруға болатынын айтады. Одан басқа құрылғы велосипедке біреу-міреу тиіскен жағдайда есіне белгі береді. Сонымен қатар Skylock деп аталатын құлыптың бас ерекшелігі есі апатқа ұшырағанда медициналық көмек шақыртуында. Мәселен, жол үстінде велосипед көлікпен соқтығысты делік, құлып оқиға туралы смартфоннан мәлімет алып, бірден құтқару қызметіне хабарласады. Егер есі жеңіл-желпі жарақатпен құтылатын болса, ол қоңырау шалу функциясын өшіре алады. Құрастырушылардың айтуынша құрылғы энерго тәуелсіз болып келеді. Гаджет күн батареясымен жабдықталған. Күннің астында бір сағат ұстасаңыз, құлыпты бір апта бойы қуаттамай жүре бересіз. Біз үшін бәрін ойлап қойған, бас қатырудың қажеті жоқ. Тіпті ойын ойнай отырып, білдей бір елдің тарихына үңілуге болады. Money Horse Game студиясы ермек үшін емес, біліп жүрсін деген ниетпен Ким Чен Иннің шытырман оқиғалары туралы ойын жасап шығарған. Glorious Leader деп аталатын ойында солтүстік Корея диктаторы жаумен соғысып жүр. Ол ақш әскеріне қарсы атпен шауып, қарудан атып тіпті ұшады да. Бір қарағанда компьютерлік ойын көңіл көтеру мақсатында жасалған. Графикасы да ойынның идеясына сай болып келеді. Өйткені заманауи ойын приставкалары солтүстік Корея секілді жабық елдің азаматтарына қолжетімсіз. Студияның негізін қалаушы Джефф Миллерге осындай ойын жасап шығару идеясы келген. Өйткені автор солтүстік Корея елінің тарихына таң қалып, оны геймерлерге жеткізбек болған. Бірақ бұл ретте кейбір оқиғалардың шығу тегі түсініксіз. Мәселен, ойын авторына Ким Чен Ын әскери адам секілді соғыс алады, және Америка танктеріне қарсы шығып, граната лақтыруға шамасы жетеді деп кім айтты? Екіншіден, солтүстік Кореяның көшбасшысы, Америка баскетболшысы Деннис Родман мен сыйлас деген мәлімет қайдан пайда болғаны белгісіз. Жаңа ойынға қатысты түрлі пікірлер айтылды. Кейбірі саясаткер Новодворскаяны осы ойынның кейіпкері етіп жасауды ұсынды. Кейбірі барлық мемлекет басшыларының басын біріктіретін ойын жасау идеясын айтып, баршасын осы іске бірігуге шақырды. Әзірге осы, сондай-ақ әрбір шығарылым 24kz сайтына орналастырылатынын естеріңізге саламыз. Пронет бағдарламасын әлеуметтік желіде бірге тамашалап, онлайнда әрқашан бір болайық. Thank you.